25-ші қазан Республика күні қайта жаңғырған ұлық мереке халқымыздың рухын көтерді. Бүгін Естай атындағы қалалық мәдениет сарайында мерекелік кеш өтті. Онда атаулы күнге орай облыс алдында сіңірген еңбегі үшін бірқатар азамат марапатқа ие болып, қошеметке бөленді. Толығырақ тілші әңгімесінде. Республика күні ел тәуелсіздігінің бастауы. 1993 жылы 25 қазан күні Қазақ КСРО-ның мемлекеттік егемендігі туралы декларация қабылданды. Бұл тұғыр биік тәуелсіздік алуына жол ашқан құжат болды. Сол уақыттан бері еліміз көптеген биік белестерді бағындырып, әлемге танылған ел болды. Президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың бастамасымен бұл маңызды күн ұлттық мереке қатарына қайта қосылды. Осы орайда бүгінгі тарихи күнде еліміздің көк туы желбіреп, республикамыз көркейе берсін. Құрметті жерлестер, Қазақстанның басты тірегі бірлік пен ынтымақ. Сондықтан да біз күш жігерімізді біріктіргенде ғана толағай табыстарға жете аламыз. Мерейлі мерекеде сіздерге денсаулық, шаңырақтарыңызға шаттық, отбасыларыңызға амандық, еңбектеріңізге табыс тілеймін. Ұлттық мереке күні облыс алдында сіңірген еңбегі үшін өңір тұрғындары ұлықталып көшеметке ие болды. Парасат, құрмет және 3-ші дәрежелі еңбек даңқ орденімен марапатталды. Солардың бірі Торқалы 90-ды бағындырған ақсақал Баянауыл ауданының құрметті азаматы Мұхтар Абенов. Көне көз қария мереке күні құрмет ордені иегері атанды. Мен енді кең орында 60 жылдан астам еңбек жасадым. Бүгінгі күні маған енді кеудеме аздау көп менің еңбегімді ерекшелеп, мені сол құрмет белгісі орнынан кеудеме тағып отыр. Сондықтан мен енді 92-ге келген жасымда осында өмірімнің көрген қызығымның барлығы түгел, енді ертең сендерге де менің берген жасымды одан да жасауға Алла нәсіп етсін. Еңбектеріңіз жемісті болсын. Барша Қазақстан халқы Республика күнін ұлттық мереке деңгейінде атап өтуде. Өңір тұрғындары мерекені ерекше ықыласпен қарсы алып жатыр. Республика күні барлық жұртшылықты Ақсу қаламының атынан осы бүгінгі жиналған халықтың барлығын құттықтаймын. Республика күні құтты болсын барлығымызға, деніміз сау болсын. Алла тек жақсылық берсін алдымызға. Сол менің тілейтінім осы. Республика күніне орай Ертіс арнасының бас редакторы Бақтиярова Гүлмира Байболатқызы ерен еңбегі үшін медальмен марапатталды. Кейіннен ұлттық мереке жергілікті және эстрада жұлдыздарының қатысуымен өткен концертке ұласты. Әйгерім Тоқпанқызы, Айбек Ғазиз, Ертіс ақпарат.